Türk әлемі үлкен күш. Оның бірлігі тұтас аймақтағы тыныштық пен тұрақтылықтың кілті. Өйткені түркі жұрты жер шарының 4,5 миллион шаршы шақырымына ие. Халық саны 200 миллионнан, ортақ табысы 1,5 миллиард доллардан асады. Ендігі міндет сан салада селбесіп күш біріктіру. Түркі мемлекеттері ұйымының басты мақсаты осы. Әріптесім Гүлжазира Ғалиқызы аталған ұйымның бас хатшысы Кубанышбек Өмірәлиевпен сұхбаттасқан еді. Бірге тыңдайық. Армысыздар, қадірменді көрермен, Астана халықаралық форумы алаңындағы мобильді студиядамыз. Біздің бүгінгі спикеріміз Түркі мемлекеттері ұйымының бас хатшысы Кубанышбек Өмірәлиев мырза. Қош келдіңіз. Рахмат. Түркі мемлекеттері ұйымының құрылғанына 10 жылдан асты. 2021 жылы толыққанды ұйым болып құрылды. Бұған дейін тек қана мәдени, гуманитарлық бағытқа назар салынса, соңғы жылдары саяси, экономикалық ықпалы артып келеді. Соңғы кезектен тыс Анкарада өткен саммитте Түркі мемлекеттері енді төтенше жағдайға бірлесе төтеп беру жағына келісті. Сол бойынша қазір қандай, сонда қабылданған шешімдер бойынша қандай шаралар атқарылып жатыр? Рахмат. Біріншіден бұл біз түрк халықтары, түрк мемлекеттері біз жүздегі мингдеген жылдар бойы бірге жасап, бірге бір тарихымыз, бір маданиятымыз, бір тіліміз болып ең жақын елдерден, халықтардан, мемлекеттерден біз. Ошондуктан сиз айткандай 1992 жылы бул демилге көтөрүлүп кайра ушу түрк мамлекеттери биригүү тууралуу көп мындай сөздөр, жолугушуулар болуп келген. Анан сиз белгилеп кеткендей 2009 жылы жана Накчыван Азербайжандагы шаарда ошол келишме кабыл алып, ошондо түрк кеңеши болуп курулган. Андан соң өзүңөр билесиңер 2021 жылы Стамбулдагы саммитте түрк мамлекеттеринин уюму болуп башкача аталып эл аралык статус алган. Ал эми акыркы биздин бул экстраординарий деп коебузбу, өзгөчө кырдаалдагы саммит бул жылы март айында 16-мартта Анкарада болду. Себебин билесиңер, себеби бул Түркиядагы бордош Түркиядагы чоң жер титирөө болуп ошон үчүн бул саммит өттү. Ал эми келерки 10 жыл биз баягы юбилейный деп бир боло турган саммит быйыл Кудай буюрса бул октябрь айында түрк Казакстандын, бордош Казакстандын тарыхый шаары Түркистанда өтөт. Бул боюнча чечим Казакстан президенти урматтуу Касым Жомарт Токаевдин чечими бар. Ошон үчүн ушул саммитке азыр даярдыктар жүрүп атат. Эми саммитке өткөн 2022 жылы саммит ноябрь айында Самаркандта өткөн. Ошондогу чечимдер азыр аткарылуунун үстүндө. Анан мен ойлойм 10-чу саммитте Түркистандагы дагы бир тарыхый чечимдер кабылданат. Қазақстанның солтүстігінде Ресей, шығысында Қытай, енді былайша айтқанда Құдай көршілеріміз, ал түркі мемлекеттері ағайын, туыс, бауыр, тілі, діні, ділі бір. Осы түркі мемлекеттері арасында жылдан жылға артып келе жатқан ынтымақ, бірлік неге осы біздің Құдай көршілерімізге жақпайды? Түркі мемлекеттерінің, түркі әлемінің бірлігіне неге жұрт үрке қарайды? Эми бул Казакстан эми бир гана биз түрк мамлекеттер уюмундагы бир үлкөн чоң мамлекет эмес. Бул дүйнөдөгү бул алдыңкы мамлекеттердин бири да. Ошон үчүн мына бүгүнкү өтүп аткан бул инвестициялык форум жана башка өтүп аткан жердеги жыйындар бул дагы ушул Казакстандын бүгүнкү күндөгү мындай күзгүсү десе белгилеп кетсек болот да. Себеби ушул аркылуу мына Казакстанды мына 30 жылдан ашык эгеменсиктен кийинки дүйнө гана таанымак турсун. Уже дүйнөнүн дагы бул регионалдык бир финансылык, саясий башка борборуна айланып келатканы бул бүгүнкү ушундай өткөрүлүп аткан иш чаралар ушуга далил болуп саналат.
Бізге уақыт бөліп сұхбат бергеніңізге рахмет. Рахмет сіздерге де.